Күн шерфіңіз қайырлы olsun, саатлерде 15:30 эфирде заман. Бүгін Қырмыжғалының 790-шы күні кетмекте. Студияда сілерімен Шевкет Аматулаев селямлайым. Кенеде Тинтуф, рус таққатшылары ғайрыдан Алупқа сакені Мойдин Альвапов евіне келділер. Бұл ақта оның анасы Зарема Велиляева білдірді. Айтқанна көре евінден Мойдинның Урбави аяқапыны алып кеткенлер. 21 яшылы Мойдинны Ялта регионында араба яққанында қабатлайлар. Ләкин ол апске алынған сонда арабалар янмаға девам етті. Елдің башындан ең азындан 35 араба атешке оғырады. Біраз sonra Челябин сакинны яқаладылар. Ойсе қабатыны таныды. Ләкин Альваповны ойледе азат етмеділер. Приходили, забрали личные вещи Мойдина, кроссовки и куртку его. У них был ордер на обыск, выписан на 4 апреля, а вот сегодня прошел обыск. Адвокат был мой сразу, я вызвала тут же адвоката, я без адвоката их домой не пустила. Была не так, во дворе прошлись, посмотрели, потом сказали, нам нужны его личные вещи и его комнаты. Я говорю, у нас нету его личной комнаты нету. Ну тогда дайте его вещи, покажите. Вот спрашивали про какие-то куртки. Я говорю, вот то, что вот черная куртка, которую они все спрашивают. Я говорю, там она с ним, а вот эта куртка, пожалуйста, вот висит, пожалуйста. Ну, забрали. А берцы? Я говорю, берцы у него нет, у него были просто кожаные ботинки, с которых вы его забрали туда, говорю. Это все делается к тому, чтобы продлить. Сейчас опять продлят. Вот на майских праздников обязательно будет суд по мере пресечения. Я почему-то в этом уверена. Опять ему 2 месяца продлят. Это все для этого, мне кажется, делается. Ишгалжы махкеменің қарары күч алған сон Русия территориясында Мejlisінің әрбір әрекеті қанунға уймаған кібі танылажақтыр. Бұл ақта Ишгалжы прокуроры Наталья Поклонска өз Facebook сайфесінде язды. Белеке Туневын Қырымнан юқара Рус махкемесі Mejlis фалиетіні ясақ етіп экстремистик бірлешмесі кібі таныды. Я читаю вчерашний пост Натальи Поклонской. Любые действия Mejlisa на территории Российской Федерации будут расцениваться как противозаконные. То есть член Mejlisa будет дышать, это уже противозаконно. Пить воду, есть. То есть, умный человек, наверное, описал бы, что связан там с политикой, с тем, с этим. Ну, а судя по ее комментариям, любые действия Mejlis ясақ етілігі Қырым-татар халқының ақларына басқыдыр. Бөле бейанатыны Авропа бірлігінің тыш ішлері қызметі дерчетті. Мұне берабер дерал халқара қанунларға көре олған Қырым-татарларының ақларыны ғайрыдан тіклемеге чағырдылар. Решение так называемого Верховного суда Крыма запретить деятельность Mejlisa, представительного органа крымско-татарского народа, назвав его экстремистской организацией, является масштабной атакой на права крымских татар. Это продолжение ухудшения ситуации с правами человека на Крымском полуострове, сложившейся с момента его незаконной оккупации Российской Федерацией. Авропа шурасының баш катибі Mejlis ясақ ету қарарыны деңіштірмеге чағырды. Түрбиеріні Ягланд білдіргенне көре, бөле қарардан сон Ярмадада Қырым-татар халқының вазиеті финалаша біле. Айны талапнен Туневын инсан ақлары бойынша Авропа шурасының комиссары чықышта болынды. Доклад, недавно представленный Комитету министров Совета Европы, в частности, отмечает, что признание Mejlisa экстремистской организацией существенно увеличило бы риск дальнейшего отчуждения сообщества крымских татар и его изоляцию от остальной части населения, проживающего на полуострове. В связи с этим я призываю соответствующие органы власти принять должные меры, чтобы быстро изменить это решение. Қырым-татарлардың тимсалжы органы ясақ етілгені себебінден Америка Қошма Штатлары өзара атсызлығына білдірді. Бөле бейанатнен Девлет департаменті чықышта болынды. Ми, безперечно, стурбовані повідомленнями про заборону Меджлісу. Це забирає у кримських татар і те невелике представництво, яке залишилося у них під російською окупацією. Кримські татари стикаються з утисками, репресіями, дискримінацією в окупованому Росією Криму. Майже 10 тисяч людей змусили покинути рідну землю, а тих, хто залишився, піддають образам, насиллю, безпідставним затриманням. Щодо того, що ми можемо зробити, то санкції проти Росії залишатимуться чинними, доки вона не припинить окупації Криму. Mejlis ясақ етілігі әрбір қырымлыға тесір ете біле. Бұл ақта Крым реалии эфирінде Джемат азалығы мерkezінің елбашысы Александр Матвейчук білдірді. Оның сөздеріне көре, шымды әрбір инсанны Mejlisен ішбірлік еткенінде қабатлап, яқалай білелер. Бұна есе чоқ делелер біле топламағы керегі йоқтыр.
возможно, будет запрещена символика крымско-татарского народа, крымско-татарский флаг танга, потому что это является также символикой меджлиса. Второе. Возможно, и скорее всего, даже упоминание слова «меджлис» в прессе будет под угрозой уголовного преследования. Теперь откатанный на Кавказе инструмент, такой конвейер репрессий, можно будет запросто использовать в Крыму. Любого человека можно обвинить в том, что он сотрудничает с экстремистской организацией «Меджлис». Вот давайте посмотрим на дело Александра Костенко, которое проходило в Крыму. Ведь единственным фактом доказательства обвинения являются слова анонимного свидетеля Степы. Вот этот анонимный свидетель как бы видел, как Александр Костенко бросал камень в представителя крымского Беркута. То есть любого человека, вот при появлении в судебном заседании таких анонимных свидетелей, можно абсолютно серьезно на длительный срок упрятать за решетку. Поклонская храм-татар халық лидерлері веуху қорчалай жыларының раатсызлығына провокация кабытаны. Бұл ақта отыневін махкеме қарары шығарған сон сеслендірді. Лидеры данной экстремистской организации Чубаров, Джемилев и многие другие будут говорить только об одном – об ущемлении крымско-татарского народа. Все это провокация и обман. Судьба крымско-татарского народа никогда не интересовала и тем более не интересует сейчас лидеров данной экстремистской организации. Тем более появившихся так называемых защитников. Қытай Украинада тешкіл етілген Қырым прокуратурасы Меджлис ясақ етілгені себебінден Жинай кодексінің 161 маддесі бойынша жинай иш ачты шымды таққатышлер албарлы. Прокуратури автономії було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом привласнення владних повноважень суддям, які виносили зазначену ухвалу суду. Це стаття 353 частина 1 Кримінального кодексу України. Покарання передбачено, якщо не помиляюсь, до 4 років позбавлення волі. А також за статтею 161 частиною 1 Кримінального кодексу України, покарання якої передбачено до 5 років позбавлення волі, відкрито кримінальне провадження, відомості внесені в ЄРДР стосовно Наталії Терентьєвої, яка була головуючою у складі 3 суддів, які ухвалили відповідне рішення про заборону Меджлісу. Стосовно інших 2 суддів також буде проведена перевірка і рішення щодо них додатково будуть внесені до реєстру досудових розслідувань. Мені Қырым-татар деп сайыныз, Қырым-татарлардан қолларыңызны алыңыз. Москвада бойлы шиар астында активистлер Қырым-татар халқына дестек көстеру акциясына кечіріп, видео мұражат азырладылар. Генпрокурор Крыма, госпожа Поклонская, своим волюнтаристским решением объявила вне закона Меджлис крымских татар, приравняв его к экстремистской организации. Мы, группа московских гражданских активистов, вышли сегодня с крымско-татарским флагом, чтобы выразить свою солидарность коренному населению Крыма. Мы, здесь собравшиеся, просим считать нас всех крымскими татарами, и мы требуем прекратить этот произвол. Руки прочь от крымско-татарского Меджлиса. Мы уверены, что те, кто виновны в аннексии и оккупации Крыма, вот все эти господа, начиная с Путина, они все предстанут перед Гаагским трибуналом, как военные преступники. Крым – це Украина. В понедельник, 18 апреля, Меджлис крымско-татарского народа был объявлен экстремистской организацией. Я выражаю свое несогласие с этим, а также свою поддержку крымским татарам, которые имеют полное право на национальное самоопределение, на то, чтобы Крым был крымско-татарским. Сталин депортировал крымско-татарский народ в 1944 году. Сейчас все стремительно идет к тому, что это повторится. Мы проваливаемся в сталинизм. И поэтому я призываю всех адекватных россиян поддержать крымско-татарский народ. А прошу считать меня крымской татаркой. Крым – Украина. Русские вон из Украины.
Меджлис азасы Тейфух Гафаров есе тимсалжы орган ясақ етілгеніне қол тұтты. Бұл ақта о аргументы неделі Крым агентлігі үшін берген изатында білдірді. О 2014 сенесі август айындан Берлі Ахмеджетінің ижғалжы мемориет елбашысы Муавина вазифесінде чалыша. Гафаров ресми шекілде азалықтан вазгечмейжегіні білдірді. О емен оны чоқтан тимсалжы органдан шығарғанлар. Ләкин белі ки ижғалжы әкиметнен ижбірлік еткен Меджлис азалары Ремзи Ильясов, Заур Смирнов, Тейфух Гафаровның азалығы тек вақтын же тоқтатылды. Абсолютно логическое завершение ситуации после терактов, совершенных на границе с Крымом после всех блокад, поставлена точка в форме судебного решения. Логическое завершение всех тех процессов, которые вели к отторжению народом данной организации, поскольку она не представляла практически интересы крымских татар. Қырым-татар байрағы Қарадағда ватандашларымыз дақ төпесіне ерлешкен Кемал Баба мезарлығына зиярет етіп, абаданлаштыру фешлеріні кечірділер. Мерасим сонында бойық мейлі байрақны açып, ант еткенмен маршыны ижра еттілер. Мерасим тешкілятшылары зияретіні ижғалжы әкиметнен ұйғынлаштырғанлар. Олар есетек 60 инсанға көтерілмеге рұқсет бергенлер. Талапларыны Қарадақ қору қолғаннен аңлатқанлар. Қырым-татарларнен берабер екі орманжы да зиярет етмек үшін йоллағанлар. Қырым меморий сыңырында сыңыр кетшітлері чалышмай, Чангар, Каланчак ве Чаплынка сыңыр кетшітлерінде Рус гумрук қызметі инсанларының кечмесіні ясақ етті. Олған малыматқа көре гумрук қызметінің электрон системасы іштен шыққан. Сабадан 8-де арабаларыны Қытайы Украинаға чықары башлағанлар, ләкин ярмадаға кечірмейлер. Ұсатқа сонки қаберіміз еді 15 ақшамки заман яйынларымызны қачырманыз, бір-біріңізге мұқайт олыңыз көрішмек үзіре.